12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассаламу алейкум. Эфирде елге қызмет бағдарламасы. Сіздермен бірге Рахат Сейтқан. Бағдарламамыздың бүгінгі қонағы Дархан Есентемірұлы Әбдікәрімов. Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылығы министрлігі агроөнеркәсіптік кешендегі мемлекеттік инспекция комитетінің Қостанай облыстық аумақтық инспекциясының басшысы. Дархан Есентемірұлы, қош келдіңіз бағдарламамызға. Ал енді осы сұхбатымызды бастасақ, қазіргі уақытта енді өсімдік өнімдерінің экспорты мен импортына қандай да бір шектеулер немесе тыйымдар бар ма? Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Бұл қазір өсімдік өнімдерін шетелден кіргізу, шетелге шығару жағында бірқатар шектеулер болып тұр. Мысалы, өздеріңіз білесіздер, мына биылғы жылдың ауа райына және мына егіс өнімінің дайындап алудың қиындығына байланысты мына Ресей Федерациясынан астық кіргізу шектеліп отыр. Оның өзінің себебі бар, өйткені біздің Қазақстанның бидайының бағасы түсіп кетпеуіне байланысты. Қазір белгілі болып отқандай, әлемдегі геополитикалық жағдайға байланысты Ресейдің бидай ешқайда кетпеген себепті біздің елге қартай кірді. Одан енді біздің тауар өндірушілерге бағаның түсіп кетуі қиыншылығы болмау үшін осындай үкімет, Қазақ Республикасының үкіметі осындай қадамдарға барып отыр. Бүгінгі күні бидай өнімдерін кіргізе алады тек қана мынау диірмендер, құс фабрикалары, сосын лицензиясы қолдарында бар элеваторлар. Оны енді мынау налог жағынан бәрін қаралып отырады, қанша түскені. Ал бұрынғыдай мынау автомобиль транспортымен кіргізу тоқтатылды. Жаңағы айтылып отырған шектеулерде жаңағы үш диірмен, жаңағы элеватор, сол сияқты шаруашылықтар кіргізе алады тек қана темір жол транспортымен. Оны жаңа айтып өттің ғой, енді сол мынау диқан қауымының болашағы үшін деп солардың өнімдерінің бағасы түсіп кетпес үшін біздің үкіметіміздің кіргізіп отырған шаралары. Одан басқа мынау Қазақстаннан біздің елден ағаш шығаруға тыйым салынған, өйткені еліміз көп ағаш жоқ екенін білесіздер. Соған байланысты мынау ағашты кеспеу, сол жолдардың жою үшін арғатай орман фондтарын ұлғайту үшін жасалып отырған шара. Егер ағаш кесілген болса, ол өзіміздің іште ғана қолданылу керек те, шетелге ешқандай ағаш өнімдері ол жарты жыл сайын ұзартылып отыр, осындай бір тыйымдар салынып отыр. Оны енді заңдық нелері қандай, заң бойынша қандай жаза қолданылады? Заңсыз кесілген ағаштар мен тіркелу фактілері болса. Ол заңсыз кесілу ағаштарын заңсыз кесілгенде енді оны дәл біздің инспекция қадағалайтын шаруа емес. Оны қадағалайтындар жаңағы өзі экология министрлігінің инспекциясы бар. Жаңағы орман шаруашылығы мен аңшылық шаруашылығы инспекциясы деген. Сол кісілердің шаруасы, біздікілер жаңағы осы ағашты қарекеніміз шетке шығармау үшін. Ол қай бір өнімдер болсын, шетке шығару үшін біздің инспекциядан келіп сертификат алу керек, фитосанитарлық сертификат дейді. Біз енді осы фитосанитарлық сертификатты беруді тоқтатқанбыз. Одан кейін ешкім оны шығара да алмайды ешқайда ағашты. Осындай талаптар қойылған қазіргі таңда. Ал енді жаңа міне өзіңіз айтып кетіп жатырсыз, сыртқа шығару деп. Осы өнімді Қазақстан Республикасынан тыс жерлерге шығару үшін қандай құжаттар керек? Және не істеу керек осы құжатты алу үшін, және қанша уақыт алады? Енді бұл құжаттарды алудың бір ғана тәсілі бар, ол бір ғана құжат бар, ол фитосанитарлық сертификат дедік. Сол сертификатты біздің инспекциядан алады. Ол енді мемлекеттік қызмет көрсету болып есептеледі. Біз сондай мемлекеттік қызмет көрсетеміз. Оны ЕГОВ сайты арқылы, мысалы, кабинетімен жаңағы тауар жіберуші кіреді кабинетіне, одан жаңағы өтініш тастайды. Ол өтініш сол жаңағы арада біздің бір минуттың ішіндегі бізге түседі. Одан кейін басшы, инспекция басшысы қарастырып, инспектор бөледі, жеке инспектор.
Ол инспектор бірінші күні жаңағыны барып тексереді, жіберетін тауардың сапасын қарайды. Ең бастысы бізде шетелдерге аса қауіпті организмдер жаңағы енді көп қой бидайда да кездеседі, онда да мынау басқа да ағашта да кездеседі. Солар кетіп қалмау керек. Тексергеннен кейін екінші күні сертификат беріледі. Екі күннің ішінде жаңағы шетелге жіберу реттеледі. Содан кейін сертификатын алып, кез келген адам жібере береді. Жаңа алынған сертификат бір ай ішінде Қазақстандан жаңаға товар шығып кету керек, бір айға жарамды. Сонда өзінің бір рәсімдік жолдары бар. Оның ішінде, жаңа мен айтып отырмын ғой, фитосанитарлық сертификат. Ал енді карантиндік сертификат деген қағаз алынады, ол карантиндік сертификат осы Қазақстанның ішінде жаңаға тасымалдау үшін. Неге ондай сертификаттар үйтіп тексеріледі? Өйткені бір жерде бар зиянкестер, бір жерде жоқ. Мысалы, біздің Қостанай облысында бірақ зиянкес бар, арам өкекре деген шөп бар, өкекре деген сол ғана кездеседі. Ал Қазақстан бойынша 14 түрі бар, жаңағы ішінде насекомые бар, өсімдік аурулары болады, жаңағы арам шөптер болады. 14 түрі бар Қазақстанда. Соның тек қана біреуі біздің Қостанай облысында бар. Біз басқасын облысқа кіргізбеуіміз керек, біздің облыстан кетпеуі керек. Ал енді алыс жақын шетелдерді алсақ, мысалы Ресейде 50-ге жақын жаңағыдай карантиндік объектілер бар. Вот Ресейдің жаңағы 50 келмеу керек, біздің ел соған біздің дәл мекеме жауап береді. Сосын енді мына алыс жақын басқа шетелдерде 400-ге дейін жаңағы карантиндік объектілер бар. Қытайда 100-ге дейін бар. Соларды біз кіргізіп алмауымыз керек. Біздің елімізде жаңа айтқандай 14 ғана бар. Сол шамада әзірге таңда ұстап отырған мысалы. Осындай жағдайлар бар бұл жұмыстың. Жаңа енді өзіңіз айттыңыз, мемлекеттік қызмет түрімен де айналысамыз деп. Енді осы соңғы жылдары мемлекеттік қызметті жақсартуда қандай өзгерістер бар немесе болды? Мемлекеттік қызметті жақсартуда енді біздің үкіметіміз аса көңіл бөліп отыр ғой. Мысалы, мемлекеттік істер агенттігі бар дегендей, сол кісілер енді дәл біздің мемлекеттік қызметті қарап, осы бағыт беріп отырады. Соңғы кездері енді 25-ші жылы мемлекеттік қызметкерлердің жалақысы көбейді. Сондай бір жақсы өзгерістер болып отыр. Және де мынау мемлекеттік қызметке кіру, мемлекеттен қызметтен шығу сияқты жұмыстарды да жүргізіп, оңайлатып отыр. Қазір бұрын кіру үшін 9 заңға дейін тапсыру керек болса, қазір енді 4 заң болады осы жаңа жылдан бастап. Сондай көптеген өзгерістер болып жатыр. Және білесіздер, енді мынау жастар жағын қабылдау жөнінде мынау президенттің кадрлық резерві құрылып, сол жағынан көп жаңалықтар болып жатыр. Көптеген көп жаңалықтар болып жатыр. Оны қазір дәл бәрін айтуға да эфирдік уақыт жетпей қалады шығар, енді бастысы осындай жаңалықтар. Ең бастысы барлығы халық игілігіне жасалып жатқан дүние. Иә, халық игілігіне деп осы мынау елді көркейту жөнінде жасалып жатқан жұмыстар. Ал енді осы Қостанай облысында жалпы қанша карантиндік нысан бар және олармен күресу үшін қандай шаралар жүргізілуде? Енді Қостанай облысында бір ғана карантиндік нысан бар, жаңа УГКР деген шөп. Ол жөнінде енді айтып өтсек, 1915 жылдардың шамасында 16 жылдарға дейін УГКР біздің облыста 10,000 гектардың сыртында тараған болатын. Енді осы жүргізіліп отырған жұмыстардың арқасында келесі жылға мысалы 5624 гектар ғана қалып отыр. Енді жартысы жойылды деп айтуға болады. Бұл жаңа карантиндік объект жалғыз кездесетін біздің облыстағы. Көп жылдан бері таралған, ол совет уақытынан кезінен осында болған нәрсе. Енді сол жаңа қазір химиялық өңдеу жұмыстары арқылы жойылатын нәрсе ғой. Химияның жаңа түрлері шықты. Соның арқасында мына үкіметтің көмегінің арқасында қазір 2 есеге жақын қысқарды. Онда айта кетсек, мысалы тауар өндірушілер, мына жерге егін себіп жүрген диқандар осы арам шөппен күресу үшін алған улы химикаттардың 50%-ын үкімет 50%-ын субсидия арқылы жауып отыр. Және де енді мынау үкіметтің тиісіндегі жерлерде
Бул шөп өкмөттүн эсебинен жасалат. Мисалы, биздин карамагымызда РГП фитосанитария деген уюм бар. Сол уюм өздери жүрүп, өздери жаңагы улап, куртулуу шараларын жасап отур. Энди башка Казакстан боюнча айтып өттүм, 14 бар деп. Сол 14'ün киргизбөөдүн амалын жасап отур. Энди кийбирөөлөрү кирген менен де 1 жылды 2 жылда куртулуп кайтадан калпына келип аткан жагдай бар. Мисалы, Ресей жагынан агач көп өсөтүн билесиздер. Сол жагынан кий жылдары бир 10 жылдын чамасында бир рет агач курту кирип отурат, жибек курту дейт агачтын, вот шелкопряд деген. Вот солар киргенде, мисалы, бир жылдары агачты жеп, жаздын күнү агачтын запраксыз тургандарын көргөн кездерimiz болатын. Ондай жакта, ондай кезде биз шугул түрдө жумуш деп жаңагыны жоюп, тактатып отурмуз. Башка энди бизде ондай карантиндик объект биздин жалгыз гана УКК-ке тиркелген, башкасы жок азырга биздин облуста. Ал энди 2024 жылы алдын ала болжам боюнча кандай аймактар химиялык өндүрүүдөн өтөт? 2024 жылы биздин энди жоспарлап отурганыбыз үйүрлүү шегирткеге каршы 776 000 гектар жер улауга улуу химикаттар менен өңдөлүүгө жоспарланып отур. Өкмөт эсебинен. Өкмөт эсебинен анын сыртында энди мына ауыл чарбачылык товар өндүрүүчүлөрү өздөрүнүн эгин эгип отурган жерлеринде жаңа химиялык жумуштар жасап атыр. Энди ал өздөрүнүн каражатына жана өкмөттүн субсидиялоо боюнча өкмөттүн каражатына жасалатын жерлер өз колдору менен жасайт. Энди алардын канча жасайтыны жанкестин чыгууна байланышты. Ал энди дал шигиткени биз энди былтырдан жоспарлап жаңа 776 000 гектарды өңдөөгө дайын отурук. Осы күндөр энди мисалы тендер ойнотуу жумуштары жүргүзүлүп жатыр, башталып жатыр. Келеси көктөмгө дейин баарын жүргүзүп дайын отурумуз керек. Ал энди осы тех өндөө боюнча кандай техникаларды колдонуу жоспарланып отур? Өңдөө боюнча энди бүкүл биздин колумузда бар спектрлер жоспарланып отур. Мисалы, авиациялык өңдөө дейди, самолеттер менен өңдөө. Онун да түр түрү болот. Мисалы, бизде үлкөн самолет менен өңдөрүү жумуштары жоспарланып отур. Сосын киши авиация дейди. Ол энди мына кишилек самолеттер, сосын өтө киши ультра киши авиация дейт. Мына дельтапландар үч түрүндө косатын болуп отур. Бул өңдөөгө Onun sırtında aerozolde generator degen техника var. Bu aerozolde generator tuman жиберип, sol ülken, öt ülken bir şakırımga deyin kamtıp, bir tünde bir 3000 hektar ulap tıstaytın ülken agregatlar, onu da koldanuğa josparla otur. Zanetlerinde ol ziyankes, şehirtkenin kişkintay janağı otarlarda bolat, kişkintay solar döngdeu üçün жер бетимен бир күчтөр бар. Ол мына УАЗ деген машинанын үстүнө орнотулган 40 метр гана жерде алып отурат. Артыкка сеппеш үчүн солар менен жумуш жасайбыз. Онун сыртында алгы жер бети бир күчтөрүнүн штангылыгы дегени болот. Ол жаңагы канатты бир күчтөр соларды да жоспарлап отурук. Осылай Казакстан Республикасында тиркелген барлык түрүн биз келеси жылга жоспар жасап солай жумуш иштейтин болуп отурмуз. Ал энди айтып отурсуз мынакей ар түрлүү техникалар бар деп, алардын бири-биринен айырмашылыгы кандай жалпы? Мына аэрозольду деп айтып жатсыз, тик ушакпен деп жатсыздар. Онун бири-биринен айырмашылыгы неде? Айырмашылыгын айтсак, оно мисалы тик ушак ушактар, ал мына кумдуу жер көп бизде, мисалы оңтүстүк жакта сосын сай, сала, жара жерлер болот. Доңгалакты техника жүрө алмайтын. Сол жерлерге мисалы жаңагы ушактар менен жумуш жасаган өнүмдү тез жаңа ал энди мына жер бетинде жаңа аэрозольдү генератор деп отурганыбыз, алар айтып отурмун го, кезинде согушка согушта болгон куралдар, ал мисалы өтө үлкөн тарапты бир алганда бир чакырым жерде туман менен жабып өтөтүн нерсе, андан эч кандай чегитке кашып кутула алмайды. Бул энди эң зор техника. Кичинтай техникалар айтып отурмун го, анын жакшы жери анын буну жер болгондо да карай коймайды. Сосын
өте алысқа ұрмайды да, кішкентай кішкентай кездескен жәнкестерді, да, солай жұмыс істейді. Сонда ерекшеліктері бар. Мысалы, самолеттің өзінің жаңа үш түрі барын айттың ғой. Біреуі мысалы жаңағы құйып келатқан оғын қалың шөптің ішінде болса жаңа шегетке, жаңа шөпті үлкен тамшылармен жібереді де, шөптің арғатай өтетін қып. Кейбіреулер енді жаңағы кішілері олар тұман есебінде жаңағы олардыңкі шөпке өтпей қалады деп жаңағындайды қолданамыз. Әр түрлі әр техниканың өзінің бір несі бар, плюстері болады. Сол үшін барлық түрін біз іске қосып отырмыз. Көбіне бұларды шегіртке қарсы қолданасыздар, иә? Шегіртке жалпы зиянкестер бойынша. Иә, солай қолданылып отыр осы күні. Ал енді осы шегірткеге байланысты шегіртке зиянкестерінің жаппай көбеюінің себебі қандай? Және де шегірткелер санының өсуіне қандай негізгі факторлар әсер етеді? Бұл шегіртке мынау айтылып отыр ғой, мысалы, сонау бағзы заманнан келе жатқан зиянкес, табиғатта бар нәрсе, болатын да нәрсе. Олардың факторлары, мысалы, бұл зиянкес анау табиғат қой, табиғат болғаннан кейін күннің көзімен, күннің сәулесімен күшейетін нәрсе, анау 10-11 жылда күнде бір процестер болып тұрады. Күннің сәулесі күшейіп, жерге қартай жаңа геомагниттік полелер келіп тұрады да, сол кезде бұл шегірткелер көбейеді. Енді мысалы қарап отырсақ, өткен жолы бұл көбейгенде 12-ші жылдан 14-ші жылға дейін осылай көп таралып 1 700 000 гектарға дейін жұмыс жасағанбыз. Енді сол жаңағы 10-11 жыл өткенде мынау 22-23 жылы сол жағдай қайттан тіркеліп отыр, тағы да көбейді. Және де бұлар жаңа өзінің уақыты келгенде, периоды келгенде ештеңеге қарамай 100% зақымданбай өздері 100% салған ұрпақтары жер бетіне қайта шығып отырады. Сол кезеңге келіп отырып, табиғи құбылыс. Енді дәл бұл шегірткені 100% жоқ қылу деген ешқандай елдің жасамаған нәрсесі, өйткені ол да бір табиғатқа керек нәрсе. Сосын жаңа айттым ғой, мына осы периоды келгенде салған күбішектері, кубышка дейді, күбішек, сол күбішектері құмға ғана салынатын нәрсе, осы кезде олар тасқа да, асфальтқа да салады, қатты жерге де салады, сортаңға да салады, және де 100% шығып отырады. Тағы бір жағдайы, 1 квадрат метрге шегіртке 3-тен кем болса, онда аулау жұмыстарын жасауға рұқсат берілмейді. Бірақ жаңағыдай енді өнімділігі аса артып тұрғаннан кейін, жаңағы 3-тен қалған жер, 1 кубышкада 10 кубышка салса бір шегіртке, 1 кубышкада 40 жұмыртқасы болады, сол 40 жұмыртқа 10 кубышка 400 дер нәсілі дейміз, личинкасы, келесі жылы сол 400 личинка болып шығады. Соның есебінен бұл 2-3 жыл осылай тоқтамай көбейе береді. Енді оның бір ғана амалы жаңағы улап, бүкіл Қазақстан жерін улау мүмкін емес. Егістікке сосын жаңағы жайылымға зиян келтірмей ұстап қалу үкіметтің мойнындағы нәрсе. Бізден басқа басқа елдерде бұндай үкіметтің өзі қарап шегірткені олап отырған маңайымыздағы елдер жоқ. Қытайда бар, Қытай солай жасайды. Мынау Ресейде өзі үкімет жасамайды, ол жаңағы шаруашыларға пестицидтерін субсидиялап қана беріп, солай шаруалардың өзі ғана жасауға тиіс. Енді мынау Өзбекстан, Қырғызстан, Грузия, Армения деген Әзербайжан елдеріне мынау Біріккен ұлттар ұйымының ФАО деген бір ұйымы бар, жаңағы жер-жерде аштық болмау үшін солар көмектеседі шегірткелерін улауға. Солар немесе техникасын береді, немесе уын береді, немесе екеуін де береді. Солардың арқасында көптеген елдер осындай жұмыс жасап отыр. Дәл бұрынғы СНГ елдері бойынша Қазақстан мен Ресей ғана, Ресей жаңағыдай жартылай көмектесіп отыр. Қазақстан 100% мойнын алып, осы жұмысты өзі атқарып отыр. Яғни бұл жеке шаруалар үшін де қолайлы, иә? Тиімді. Қолайлы, тиімді бір жағынан. Оның сыртында енді қазір мынау осы пайдаланып айтып кетейін. Біздің өсімдік қорғау жөнінде заң бар. Ол заңда көрсетілген, ол үкіметке сеніп отыра беруге болмайды. Мынау тауар өндірушілер өздері қарекетін жасап,
аз да болса химиялык запасы болуп, өтө көп жагдай таралып кеткенде биз көмөккө жеткенше егин жегизбеш үчүн өз тарапынан да улап отуруу керек. Ол энди заңда жазылган. Солай деп жазылып тур. Энди быйыл кызыл шегиртке көп болду деп отуруп кой. Дал зыян келтирип жеп кеткен ондай жерлер болгон жок. Шамалап кирген жерлеринде ауыз тийгендери болду, но ондай бир шамалап шеттерин тиштеп үлгүргөнчө бизде үлгүрүп отурдук, артынан кеп улап жоюп. Осындай жумуштар жүргүзүлүп жатат энди бул жөнүндө. Ал энди осы быйыл Костанай облусу менен чекаралас аудандардагы жагдай кандай болду жана эргелес облустардан келген байкалды ма? Келеш жыл чегирткенин көшүү калпы бизди алаңдатып керек бу жалпы. Жагдай энди тарыхый калыпташкан жагдай мынау Казакстандын батысынан бастап мынау Орал, Атырау облусунун шыгыш жагы бетинен бастап осы Костанай өңүрүнүн батысы оңтүстүгүнө дейин осы чегирткенин тарихи таралуу аймагы болуп табылады. Итальянстык прус деген чегирткен. Ресейдин мынау Орынбор, Калмыкстан, Волгоград, Саратов облустарынын да жерин алып жатыр жаңагы ареалы, таралуу ареалы. О жакта да бул чегиртке бар. Актоо облусунда да бар. Энди бүкүл облустардын ичинде эң көп таралып отурганы бүгүнкү таңда Актоо облусу, Костанай облусу, осы Орал облусунда бай, Батыс Казакстан облусунда да таралган. Энди мына ресейлик көршүлөрүбүз боюнча бизде келисим бар, бири-бирибизге таратпай, жибермей осылай устап отурабыз деген. Но жаңа айткандай, ал жакта энди өкмөт өзү башкасында болмагандан кийин таралып кетеди. Мисалы 12-14 жылдар аралыгында өтө көп көлөмдө бизде мына Орынбор облусунан ушуп кирип отурат да. Ал жагынан да жумуштар жасалып отурат. Кезек барып, бири-бирибиздин жерибизди карап, кай чегирткелер бар, сону белгилеп көрсөтүп отурабыз, жумуш жасатып бири-бирибизге. Сондай карым катнаш жумуштары жүргүзүлөт. Ал энди чегиртке деген бул чек ара билмейтин нерсе, канаты болгондон кийин уша берет. Ана элге де, мына элге де сол жагына аса көңүл бөлүп отурабыз эки эл жумуш жасап. Вот дал сондай кам аракет мисалы Алматы облусу, Чыгыш Казакстан облусу менен Кытайдын арасында, Кыргызстан менен Жамбыл облусунун арасында, сосын Өзбекстан менен Түркістан облусунун арасында осылай эки жакты жумуш жүргүзүлөт чегирткеден коргоо жөнүндө. Ал энди осы келеш жылы чегирткенин көшүү калпы бизди алаңдатып керекпи? Жок, жаңы айтып өттүм го, мен энди өкмөт көп көлөмдө каржы бөлүп отур, жумуш жасалады. Тек гана сол жаңагы биринчи сәтте эгинде байкалып калып атса, бир жерден бир жер техника айдап келгенче сактана тургана сол жагынан көп көңүл бөлүнсө болду мынау ауыл чарбачылык товар өндүрүүчүлөрү. Ал башкасын энди өкмөт өзү жасап жатыр. Ал энди алдын ала болжам боюнча келеси жылы чегиртке зыянкестеринин таралуунун эң көп аймагы кай облустарда жоспарланган? Мен жаңы айттым, мисалы Казакстан боюнча ошо Актобе, Костанай облусу, Батыс Казакстан облусу, оңтүстүктө Шымкент облусунда эдеур жер чегиртке күтүп отур. Жамбыл облусунда бар шамалап, Алматы облусунда бар. Көптөгөн облустарда бар энди жаңагы мен порядок мен номери боюнча айткан сыяктуу, мына Актобе, Костанай, Орал, Шымкент деп төмөн түшө берет да. Кем дегенде бир 10-20 миң гектар өңдөйт облуса, ар облус. Кем дегенде энди эң көбү жаңа Актобе облусунда 800 миң гектардын сыртында, бизде 700 миң гектардын сыртында солай. Ал энди сиздин уюмуңузда сыбайлас жемкорлуктун тәуекел жерине ички талдоо жүргүзүлө ме? Ички талдоо ия, ал энди ар жарты жылдык сайын жүргүзүлүп отуратын талдоо жүргүзүлүп отур. Жана те 2-3 жылда бир ирет сырткы талдоо жүргүзүлөт. Мынау өздериңиз адалдык алаңы деген билетиндей, адалдык алаңы деген мынау акимдиктин жанында уюм бар, сол кишилер сосын мынау антикоррупцияга каршы кызметкерлери башка да мамлекеттик уюмдар кошулуп 2-3 жылда бир ирет сырткы талдоо да жүргүзөт. Энди биз 20-нчы жылы жүргүзүлүп эдик, энди осы декабрь айында күтүп отурбуз. Тагы да жүргүзөбүз сырткы талдоодо. Ал энди өзүбүздүн ички талдоо ия, ал
жарыстылсайын заң бойынша жазылып қойған солай қып жүргізіледі. Оның сыртында енді біздің қызметтің жаңағы өзінің бір нелері болады, қатері болады. Ондай коррупциондық қатері көп қызмет болып есептеледі. Сол себепті біздің министрліктің үкімімен біз қазір квартал сайын жүргізіп отырмыз жаңағы ашық талдауды. Квартал сайын жүргізіп, апта сайын пара алмау, пара бермеу жағында жұмыстар жүріп, апта сайын жиылыс өткізіп отырамыз. Дөңгелек үстелдер, сосын ВКС немен қатынас связьбен жаңағыдай жүргізіп отырамыз. Фейсбук желілеріміз бар өзіміздің әр ауданда, әр мына облыстық инспекциямызда сол жаңағы Фейсбук желілерімізде шын айтқанда өткен аптада ғана мынау следственный изолятор дейміз ғой жаңағы қылмыс істегендердің ұсталып отыратын жері бастапқы соған апарып 20-25 адам апарып жаңағы көрсетіп қандай жағдайда қылмыскердің тұтқындалып отыратынын көрсетіп сол жаңағы алдын алу шараларын жүргізіп отырмыз енді шын айтқанда. Оның тиімділігі бар ма? Тиімділігі бар. Енді мен айтайын, көптеген жылдар бойы 12-13 жыл болып кетті біздің инспекцияда ондай жаңағыдай жемқорлықпен қолға түскен ондай жасаған фактілер болған жоқ. Жаңағы жұмыстың арқасында сол жаңағы мысалға келтіріп басқа бір мемлекеттік мекемелерде де жағдайлар болып жатса сол жиылып соны бір бірімізге түсіндіріп бұндайдың болмауы жөнінде қолхат алып әр қызметшіден осындай жұмыстар жүргіземіз соның арқасы деп ойлаймын енді осындай болмай жатқаны біздің мекемеде. Енді 90-ау сөзін тобықтай түйін айтатын болсақ, сіз осы атқарып жатқан жұмыстың өздеріңіздің қаншалықты тиімді екенін қалай бағалайсыздар? Енді тиімді бағалағанда бізде үкімет, мысалы біздің министрліктің өзінің қойған талаптары бар. Жаңағы жоспарланған зиянкесті мысалы қарсы өңдеуге жоспар жасадық па? Сол жоспардан не асып кетпеуіміз керек, не қалып қоймауымыз керек, сол жағын бағалап отырады жоғарғы органдар бізден жоғары отырған. Тағы бір тиімділігі жаңа айттым ғой, Қазақстанда 14 карантиндік нысан кездессе, соның біреуі ғана бар бізде Қостанайда. Оның алдында болған, басқаларда болған, енді соны жойып қазір біреуі ғана қалып отыр. Ол да бір тиімділіктің көрсеткіші. Оның сыртында жаңа айттым ғой, мемлекеттік қызметтер атқарып отырмыз. Биылғы жылы бүгінгі таңда біз 92 мың сертификат беріппіз. Қазақстан Республикасында бұндай көлемде сертификат берген ешкім жоқ. Тек қана біз Қостанай облыстық инспекциясы. Бұл да біздің жұмысымыздың бір тиімділігі және біздің жерде өнген өнімнің шетелге кетіп жатқаны экспорттық потенциал дейміз ғой. Қанша екенін көрсетіп тұр. Мысалы біздің облыс осы бүгінгі күнге дейін 3 миллион 400 мыңның сыртында өсімдік өнімдерін жіберіппіз шетелге. Біз енді біреулерді асырап отырдық деген сөз ол. Ал біздің облысқа кірген өнімдердің көлемі 500 мың тонна ғана шамасында. Сонда біз ол 500 мың кіргеннің өзінде, мысалы Египеттен кеп барғанда бізден сертификат алып Россияға кетіп жатқандар бар. 10 есе артық біз басқа біреуді, басқа облыстарды, басқа халықты қамтамасыз етіп отырдық. Енді бір Қазақстанның бір ең үлкен тауар өндіріп бірінші қатардамыз енді шын айтқанда біздің облыс. Енді соның бәрін үлгертіп мына экспортный потенциалды қалпында ұстау біздің қызметтің қолында. Егер бізден қата кетіп жатса жаңағы бізден барған шетелге барған өнімдерді қайттан қайтарып жіберуі мүмкін. Немесе сол жерде жаңағы зиянкес кездесіп карантиндік үйтіп жатса құртып та жіберуі мүмкін. Жағу сондай нелермен өте қауіпті деп есептейді. Ондайды болдырмау енді біздің инспекторлардың қолында, солардың жұмысына байланысты. Оның өзі бір біздің жұмыстың тиімділігі жаңағының бәрі. Осындай енді іс-шаралар атқарылып жатыр. Енді Дархан Есентемірұлы, бағдарламамызға келіп сұхбат бергеніңізге көптен-көп рахмет айтамыз. Алдағы уақытта жұмысыңызға табыс тілейміз. Ал енді қадірменді көрермен, елге қызмет бағдарламасы бүгіндікке тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.